жаңы 2020 жылға болғаны 25 күн әлі қалыптыр. Албетті дәрдікті мен бүгін әлі баштау алдым. Медәрдік дегенделі бұл мандариндерді сату алу, оливеге азықтарды алу. Егер сіз дағы бұйыл дастарқанды толтыру қанша ақша болып деп жатқан чағыңыз болса, біздің жеке экспериментке көз шаптырыңыз кеттігенде. Алғашқы қадамыңыз бұл әтті сату алу. Бір 5 адамға же бір үйбілігі лайықты болуш үшін 2 килограмм ұйдың әттін сату алуыны тура көрдік. Бізге 2 килограмм әттір қос. Біз болса қалбасаларға келдік, ең столдың көркін ашқан оливье үшін азықтарды чолытып жатау, санда біз докторский қалбасасынан алсақ. Дастарқондың ханзадасы болған оливьеден кейінілі албетті селт патшубай деген салатты дағы жаңы жылда қойбай қойсық бол бос, ошондықтан біз балықты да алғанға келіп қалған шағыз. Жемістерден көптелі албайыз, біріншісі мандарин болса, екіншісі ананас. Емі жаңы жыл болып жатқандан кейін албетті татту тарапанды сөзсіз саламыз. Мысалы, тортты албасақ бол бойтық қодым. Қарап көрелі, бағы өзгөчі бал менен торт жағат. Егер ошондой болса, ең мұна таптық, шыны да алып көйіл. Саламатсызбы? Есептеп беріп қойыңыз үші. Мұна 30 минуттың ішінде бір үйбілігі жетер жаңы жыл үшін столды толтыру үшін азықтарды сату алдық. Басын айта кетелі, 2027 сомды түстік. Мұна бұйыл сіз 2027 сомға бір үйбілігінің құрсағын тойғызып жаңы жылды өткір аласыз.